сәуленудің зиянды әсерінен қорғау. Радиацияның ашу тарихы және өлшем бірліктері, радиацияның ағзаға әсері, радиацияның әсерлену көздері, сәуленудің зиянды әсерінен қорғау. Радиация әрдайым болады. Радиоактивтік элементтер жер құрамына оның жұмыс істе бастағаннан бастап кіреді және осы уақытқа дейін қатысуын жалғастырады. Алайда радиоактивтік құрылыстардың өзі 100 жыл бұрын ашылған болатын. 1896 жылы француз ғалымы Энри Беккерель уран бар минерал ұзақ жанасқаннан кейін фотографиялық пластиналарда сәуленудің іздері пайда болғанын кездейсоқ анықтады. Кейін бұл құрылысқа Мария Кюри және оның күйеуі Пьер Кюри қызығушылық танытты. 1898 жылы олар уран сәуленудің нәтижесінде жас ғалымдар полоний және радием деп аталған басқа элементтерге айналатындығын анықтады. Атомның құрамына элементтердің үш түрі кіреді. Теріс зарядталған электрондар ядроның айналасындағы орбиталар бойынша қозғалынады. Тығыз байланысқан 10 зарядталған протондар мен электрлік бейтарап нейтрондар. Химиялық элементтер протондар саны бойынша ерекшеленеді. Протондар мен электрондардың бірдей саны атомның электрлік бейтараптығынан тұрады. Нейтрондардың саны өзгеруі мүмкін және осыған байланысты изотоптардың тұрақтылығы өзгереді. Нуклеидтердің көпшілігі тұрақсыз және үнемі басқа нуклеидтерге айналады. Айналмалы тізбек сәулелерімен қатар жүреді. Мұнайлатылған түрде екі протонның және екі нейтронның ядросын шығарылу сәулелерімен, электронның шығу сәулелерімен деп бөлініп жүреді. Тиімді эквивалентті доза жүйесінде өлшем бірлігі сәуленуге әртүрлі тіндердің әртүрлі сезімталдығын ескеретін коэффициентке көбейтілген эквивалент дозасы. Ұжымдық тиімді эквивалент доза адам жүйесіндегі өлшем бірлік адам тобы қандай да бір радиация көзінен алған тиімді эквивалентті доза. Толық тұжымдық тиімді эквивалентті доза одан әр өмір сүрген барлық уақытында қандай да бір көзден адам ұрпағына алатын ұжымдық тиімді эквиваленттік доза. Радиацияның ағзаға әсері. Радиацияның ағзаға әсері әртүрлі болуы мүмкін, бірақ әрдайым теріс. Аз мөлшерде радиациялық сәулелену қатерлігі іске немесе генетикалық бұзылушыларға әкелетін процестердің катализаторы болуы мүмкін, ал үлкен мөлшерде ұлпалар жасушаларының бұзылуы салдарынан ағзаның толық немесе ішінара өлуіне әкеп соғады. Сәуленілуінен туындаған үдерістердің реттелген қадағалануындағы күрделік сәуленудің салдары әсіресе аз мөлшерде бірден байқалмайды және аурудың дамуы үшін жылдар немесе тіпті 10 жылдықтар қажет. Сондай-ақ жекелеген органдардың радиоактивтік сәуленуге сезімталдығы ерекшеленеді. Сондықтан тәуекел дәрежесі туралы неғұрлым сенімді ақпарат алу үшін сәуленудің эквивалентті дозасын есептеу кезінде сезімталдықты тиісті коэффициенттерін ескеру қажет. Радиоактивті заттардың ағзаға түсуінің үш жолы бар. Радиоактивтік заттармен ластанған ауаны жұту кезінде, зарарланған тамақ немесе су арқылы, тер арқылы, сондай-ақ ашық жараларды жұқтыру кезінде. Ең қауіпті бірінші жол, өйткені өкпе желеткішінің көлемі өте үлкен. Өкпе меңгеру коэффициенттерінің мәні жоғары. Радиоактивті заттар ағзаға кез келген жолмен түссе, олар бірнеше минуттан кейін қаннан анықталады. Егер радиоактивті заттардың түсуі бір рет болса, онда олардың қандағы концентрациясы алдымен максимумға дейін өседі. Содан кейін 15-20 тәулік ішінде төмендейді.
Электрлер өзара әрекеттесу, оны триллион секунд уақыт ішінде өткізу сәуленің ағзаны тіліне сәйкес атомға жеткеннен кейін осы атомнан электрон үзіледі. Соңғы зарядталған теріс, сондықтан бастапқы бейтарып атомнан қалған бөлігі 10 зарядталған болады. Бұл процесс ионизация деп аталады. Үзілген электрон басқа атомдарды одан әрі ионизациямен мүмкін. Химиялық өзгерістер. Секундтық келесі миллиондық үлесі ішінде пайда болған еркін радикалдар бір-бірімен де басқа да молекулалармен және сонан кейін зерттелмеген реакция тізбегі арқылы әрекет етеді. Жасушаның қалыпты жұмыс істеуі үшін қажетті биологиялық тұрғызудан маңызды молекулалардың химиялық модификациясын тудыруы мүмкін. Ал биологиялық әсері биохимиялық өзгерістер сәуленуден кейін бірнеше секундтан кейін де, 10 жылдықтан кейін де болуы мүмкін. Және жасушалардың дереу өлуіне себеп болуы мүмкін. Немесе, олар да осындай өзгерістер қатерлі іске болуы мүмкін. Радиакциялық сәуленің көздері. Радиакциялық сәуленің түрі әсер туралы түсінікке ие бола отырып, қандай жағдайда біз осы әсерге барынша ұшырайтынымызды анықтау қажет. Сәуленің екі тәсілі бар. Егер радиоактивті заттар ағзадан тыс болса, және оны сыртына сәулелендірсе, онда сәуленуге жатады. Сәуленің басқа тәсілі радионуклидтердің ағзасының ішінде ауамен, тамақпен және сумен түскенде аталады. Радиоактивті сәуленің көздер әртүрлі, бірақ олардың екі үлкен топқа біріктіруге болады – табиғи және жасанды. Сәуленудің әртүрлі түрлері жер бетіне не ғарышта түседі, не жер қыртысындағы радиоактивтік заттардан түседі. Бұл ретте жер көздері негізінен ішкі сәуленудің салдарынан тиімді эквивалентті мөлшерде орташа жауап беріледі. Радиакциялық сәуленуге дейінгі әр түрлі облыстар үшін бірдей емес. Сонымен солтүстік және оңтүстік полюстік экваторлық аймаққа қарағанда жер бетіндегі зарядталған радиоактивтік мөлшектердің ауытқитын магниттік өрістің болуы байланысты ғарыштық сәуленің әсерінен ұшайды. Сонымен қатар жер бетінде неғұрлым көп жойы соғұрлым қарқынды ғарыштық сәуле. Адам жасаған радиация кездері. Радиациялық сәулелерін жасаған көздері табиғи шоу тегінен ғана емес. Біріншіден, әртүрлі адамдардың жасанды радиокулиттегі алған жеке дозаларын қатты ерекшеленеді. Көп деген жағдайда бұл дозалар үлкен емес, бірақ кейде технологиянды көздер есебінен сәулелену табиғи көздер әлде қайда қарқынды болады. Екіншіден, технологиянды көздер үшін аталған вариабелділік табиғи көздерге қарағанда әлдеқайда күшті. Ақырында радиациялық сәулелерін жасанды көздері ядролық жарыстар нәтижесінде радиоактивтік жауын шашыннан басқа ластанудың табиғи шарттарын байқалады. Атом энергиясы адам әртүрлі мақсаттарда пайдаланады. Медицинада, энергия өндіруде, өрттерді табу үшін, пайдалы қазбаларды іздеу үшін, атом қаруын жасау үшін де қолданылады. Жасанды ластану негізіне радиоактивтілік қолданумен байланысты әртүрлі медициналық процедуралар мен емдеу әдістерімен енгізіледі. Негізгі құрал бірде бір әлі рентген аппараттар жасай алмайтын, бірақ радиоизотопты пайдаланумен байланысты диагностикамен емдеудің басқа да көптеген әдістер бар. Бүгінгі таңда ең көп талқыланатын радиациялық сәуленің көздерінің бір атом энергиясы болып табылады. Шын мәнінде ядролық қондырғылардың қалыпты жұмыс істеу кезінде олардың шығыны аз емес. Өйткені ядролық отыннан энергия өндіру процесі қалыптасқан және бірнеше сатыдан өтеді.
әрбіріміздің күнделікті кездесетін радиациялық ластанын бірнеше жасанды көздерін көрсету болады. Бұл ең алдымен жоғары радиоактивтілік ерекшеленетін құрылыс материалдары. Мұндай материалдардың арасында граниттердің, пемзаның және бетонның кейбір түрлері. Оны өндіру кезінде глинозин, фосфогипс және кальций силикат шлақ қолданылады. Құрылыс материалдар ядролық энергетикалық қалдықтардан шығарылған жағдайларын белгілі. Бұл барлық нормаларға қайшы келеді. Құрылыстың өзіне шығатын сәулеге табиғи шоу тегі қосылады. Үйде немесе жұмыста сәуленетін қорғанудың ең қарапайым және қолжетімді тәсілі бөлмені жиі желдету болып табылады.